Баршаңызға сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін 2-ші сынып математика пәні көбейту мен бөлудің байланысы деген тақырыпты талқылаймыз. Менімен бірге видеоны соңына дейін қараңыздар. Сонымен бірінші тапсырма суретке қарап оған берілген жазбаны түсіндір дейді. Бұл жерде көбейту мен бөлудің өзара кері амалдар екенін түсінетін тапсырма. Қараңдар, 3 пен 4-тің көбейтіндісі 12-ге тең, 12-ні 4-ке бөлсек ол 3-ке тең деп бағыттауыш сызықтармен көрсеткен екен. Міне, 3 пен 4-тің көбейтіндісі 12, 12-нің 3-ке бөліндісі 4-ке тең, 12-нің 4-ке бөліндісі 3-ке тең болады екен. Міне, осыдан қарап отырсақ, біз бұл көбейту мен бөлудің бір-біріне өзара кері амалдар екенін түсінеміз. Келесі тапсырма. Бұл тапсырмада, бұл өте қызық тапсырма. Бұл жерде біз сөйлемдерді аяқтау арқылы белгілі бір ережені шығарамыз. Бірінші, егер көбейтіндінің мәнін көбейткіштердің біріне бөлсе, онда не болады? Қане ойланайық, көбейтіндінің мәнін көбейткіштердің біріне бөлсе, онда дұрыс екінші көбейткіш шығады. Міне, егер көбейтіндінің мәнін көбейткіштердің біріне бөлсе, онда екінші көбейткіш шығады. Естерінде болсын. Келесі, егер бөліндінің мәнін бөлгішке көбейтсе, онда не болады? Бөлінгіш шығады, дұрыс. Егер бөлінгішті бөліндінің мәніне бөлсе, онда бөлгіш шығады. Міне балалар, осы 3 ережені жаттап алсаңдар, алдағы уақытта сендерге есептеу кезінде өте жақсы көмектеседі. Келесі тапсырма. Көбейту мен бөлуге өзара байланысты теңдіктер құрастыр дейді. Міне, мына жерде мен сендерге көрсетіп қойдым, барлық теңдіктерді құрастырып көрсеттім. Енді сендер осы теңдікке қарап отырып, ненің қайдан шыққан екенін өздерің түсініңдер. Қазір мен сендерге 1-2 үлгісін айтып түсіндіріп өтейін. Міне, 3 пен 4-тің көбейтіндісі 12, 4 пен 3-тің көбейтіндісі де 12. Бұл ереже көбейткіштердің орнын ауыстырғаннан көбейтіндінің мәні өзгермейді деген ережеге сәйкес жаңағы 4 пен 3-тің орнын ауыстырдық. Енді көбейту мен бөлу өзара кері амалдар деген ережеге сәйкес біз 12-ні 3-ке бөлеміз 4-ке, 12-ні 4-ке бөлеміз 3-ке. Дәл сол сияқты 2 мен 3-тің көбейтіндісі 6-ға, 3 пен 2-нің көбейтіндісі тағы 6-ға тең болады. Бұл жерде тек көбейткіштердің орны ауысып тұр. Енді 6-ны 3-ке бөліндісі 2-ге, 6-ның 2-ге бөліндісі 3-ке тең. Дәл сол сияқты қалған теңдіктерді де қарап түсініп шығуларыңды сұраймын. Келесі тапсырма, бұл жерде есеп екен. Есеп, балалар, мына көбейту мен бөлудің өзара кері амалдар деген жаңағы ережесі, бұл көбінесе кері есептер құрастырған кезде бізге өте көп пайдасын тигізеді. Міне, мына жерде бізде кері есептер берілген. Оларға біз тек қана өрнек жазуымыз керек. Бірінші есеп. Балалар аулада скейтбордпен жарысып ойнады. Олар әр командаға 4 баладан бөлінді. Егер 2 команда болса, онда аулада барлығы неше бала болғаны? Бұның шешуі міне 4 пен 2-ні көбейтеміз 8, е? Енді осыған 2 кері есеп. Балалар аулада скейтбордпен жарысып ойнады. 8 бала әр командаға 4-тен бөлінді. Неше команда болды? Бұл жерде кішкене сұрағын ауыстырдық. Бір белгілі болып тұрған затты алдыңғы есепте. Соны белгісіз жасап сұрағын ауыстырдық. Бұл жерде енді команданы табу керек. 8-ді 4-ке бөлеміз, 2 команда екенін білдік. Енді үшінші, балалар аулада скейтбордпен жарысып ойнады. 8 бала 2 командаға теңдей бөлінді. Әр командада неше баладан болды? Бұл жерде де сұрағы сәл ғана ауысты. Себебі алдыңғы есептен қарағанда бір бөлігін, белгілі болған бөлігін белгісіз жасап қойдық. Яғни бұл жерде әр командада неше бала болғанын таптық. 4 бала болыпты. Есеп осылай шығады. Келесі. Бұл 5-ші тапсырма, балалар, математикалық диктант. Бұны білесіңдер, е? Математикалық диктантты өте мұқият тыңдау керек. Өте мұқият. Бұны мұғалім оқиды, сендер оны дәптерге өрнек түрінде жазуларың керек. Мысалы, 65 санына 53 пен 21-дің айырмасын қос. Өздерің жазып көріңдер дәптерлеріне. 65 санына 53 пен 21-дің айырмасын қос. Енді өздеріңді тексеріңдер. Міне, 65 санына қосамыз 53 пен 21-дің айырмасын. Тең болады 97-ге. Яғни бірінші жақшаның ішіндегі өрнекті орындап аламыз, одан кейін барып, оны қосамыз сыртындағы өрнекпен. Келесі, 500 бен 100 сандарының қосындысынан 200-ді азайт дейді. Қане, өздерің бірінші жазып көріңдер, сосын
дұрыстығын тексеріңдер. 500 бен 100 сандарының қосындысынан 200-ді азайт. Міне, 500 бен 100 сандарының қосындысы жақшаға алып аламыз, азайтамыз, 200-ді тең болады 400-ге. Жақсы. 65 бен 21 сандарының айырмасын 24 бен 2 санының қосындысына арттыр. Міне, бұл жерде кішкене мұқият тыңдау керек. Әрбір сөзді түсіну керек. 65 бен 21 сандарының айырмасын 24 бен 2 санының қосындысына арттыр. Жазып көріңдер. Егер қиналсаңдар, шешуін тексеріп көріңдер. Міне, 65 бен 21-дің айырмасы қосу 24, қосу 2 дейді. Тең 70-ге болады. Жақсы. Арттыр деген, ол қос деген сөз, есе арттыр болса, біз көбейтетін едік. 1000 санынан 600 бен 100-дің айырмасын азайт дейді. Өздерің шығарып көріңдер, жазып көріңдер. Міне, дұрыс жауабы 1000 санынан 600 бен 100-дің айырмасын азайтамыз, 500 болады. 16 мен 12 сандарының қосындысына 40-ты қос дейді. Міне, қостық 68 болды. Өте қызық тапсырма, балалар. Бұл әрқашан мұқият болуға сендерді үйретеді. Келесі. Бұл соңғы тапсырма, балалар. Бұл соңғы тапсырмада мен сендерге көбейту мен бөлуге өзара байланысты теңдіктер құрастыр деп тапсырма берілген екен. Бұл жерде өте оңай тапсырма берілген. Оны өздерің орындап, маған комментарийға жазып кетсеңдер болады. Сендерге үлгі ретінде біз алдыңғы осының алдында 3-ші тапсырмада дәл осындай тапсырманы орындаған болатынбыз. Соны сендерге арнайы қойып қойдым. Соны қарап, осы үлгі бойынша мына 5-ші тапсырманы өздерің орындап көріңдер. Менімен бірге видеоны соңына дейін тамашалағандарыңа рахмет. Егер сендерге видео ұнаса, лайк басып, тіркеліп қоюды ұмытпаңдар. Келесі видеода кездескенше.